Облыстық ішкі саясат басқармасының азаматтық орталығы волонтерлік миф және шындық атты семинар-тренинг өткізді. Шараның мақсаты волонтерліктің заңдылығы мен олардың атқаратын жұмыстардың бағыттарын түсіндіру. Оған өңірдегі 25 ерікті қатысты. Семинар-тренингті волонтер Мейрамгүл Есниязова жүргізді. Ол бұл саладағы бірнеше жылдық тәжірибесіне сүйене отырып, еріктілер туралы шынайы және жалған ақпараттардың аражігін ажыратуды түсіндірді. Сонымен қатар оларға жаңа жобаларды жүзеге асыруға мемлекет тарапынан қаржылай көмек ретінде арнайы гранттар бөлінетіндігін айтты. Бізде жанындағы қоғамдық қорының жетекшісі Мейрамгүл Тарғынқызы жеңіс проектісі бойынша жұмыс жасап жатыр қазір. Бұл жоба мамыр айынан бері бастау алған болатын. Бұған дейін қордың атынан бірнеше іс-шаралар жүзеге асты. Оның ішінде атап өтетін болсақ, өңірдегі ардагерлер, мүгедек жандар, үлкен жастағы қарттарымыз жаңадан қоғамдық қордың атынан жеңіс жобасы аясында өздерінің көмектерін алып жатыр. Волонтерлар жас ерекшелігіне қарай үшке бөлінеді. Жас, орта, күміс. Бүгінгі семинардың ең жас қатысушысы 11 жасар Шыңғыс Шахимарданұлы. Ол ерікті болып, әпкесімен бірге өңір тұрғындарына көмектесіп жүр. Қуандық, балдыр өте қуанды, жақсы болды, бәрі жақсы болды. Қатты қиында жүрген семьяларға бардық, және де маған өте қиын болды, бірақ. Шара барысында өңірде медицина және төтенше жағдайлар қызметіне еріктілер жетіспейтіндігі айтылды. Өйткені бұл салада тек 18 жастан асқан арнайы мамандар өндірістік тәжірибеден өткізген жандар ғана қызмет ете алады. Орынгүл Қалмырза, Артур Бұтпанов, жаңалық қызметі.